Қайырлы кеш, достар, қалайсыздар? Сіздермен бүгінгі әңгіме мынау Россиядан қалай балапан алдырамыз. Мына мендегі балапанның барлығы жаңағы Москваның қасында Сергеев Посад деген қала бар. Сол жерде генофонд бар. Негізі, мына именно мен Кучинка алдырдым. Кучинский юбилейдің негізі Россияда екі жерде бар генофонды. Біріншісі Балахиша деген бар. Балахиша деген Москвадан бір 200 километр арыда. Сергей Посад Москвадан 300 немесе 350 километр ары жерде орналасқан Сергей Посад деген қала. Осы екі қалада генофонд бар. Балахишадан алдыру кішкене қиындау, өйткені ол жақта жаңағыдай аз партия бермейді Балахишада. Сергей Посадта береді. Осы қалай алдырмас, алдыру бойынша әңгіме қозғамас бұрын менің каналымды қолдап, комментарий жазып, лайк басып, каналға подписаться деп тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюларыңызды сұраймын. Ал енді қалай заказ береміз, сол бойынша сіздермен әңгіме болады. Ең бірінші Google'ға кіресіздер. Google'ға жазасыздар генофонд Сергеев Посад деп. Сосын сайт ашылады, ең бірінші строкада. Кіресіздер. Сол жерде ұмытпасам каталог деген болады. Каталогқа кірген кезде сол жерде жаңағыдай балапанның жұмыртқасы қанша тұрады, балапан қанша тұрады, қандай порода, міне қайсысы бар, қайсысы жоқ, барлығы сол жерде тұр. Сосын өзіңізге керекті породаны таңдап алғаннан кейін контакты деген бар. Контакты дегенге басасыз да, сол жерде контактілер тұрады, менеджерлердің. Солардың почтасына жазасыздар. Осындай Қазақстаннанмын, қалаңыз жазасыз. Негізі Қазақстанның көп қалаларын жібермейді. Бұл жаңағыдай транзитті жол деген бар емес пе? Транзитті жол деген Ақтөбеден басталады, Қызылорда, мына жағы Шымкент, Тараз, Алматы. Осы қалалар транзиттік қалада. Осыларға негізі беймалал кетеді. Қалған қалаларды мен онша білмеймін енді. Менеджерлерді толық сұрап аласыздар. Солар айтады, сосын қанша керек, барлығын сол жерден сізге есептеп береді. Сосын сізге счет на оплату береді. Соны төлейсіз. Сосын жаңағыдай бүкіл данныйыңызды жазады ғой, сұрайды ғой өздері. Сол бойынша сіздің адресіңізге балапандарды дайын бар болса дайын жібереді, дайын болмаса күтесіздер, очередке тұрып. Сөйтіп балапандарыңызды алып аласыздар. Міне, бұның ешқандай да қиындығы жоқ. Заказ берем деушілерге сөйтіп алдырсаңыздар болады. Мына мендегінің барлығы сол Сергей Посадтан келген балапандар. Кучинский юбилейный. Міне сіздерге айтқым келген осы. Сол үшін заказ беріңіздер, алдыртыңыздар, дамытыңыздар. Бұның барлығы таза қанды. Генофондтың өзінен келген балапандар ағайын. Ал сіздерге рахмет. Сұрағандарға жауап ретінде видео түсіріп жіберіп жатырмын. Қазір чаттарыңызға жіберемін. Және осы видеоның астында описаниясында біздің телеграм чатымыз бар. Сол телеграм чатқа да қосылсаңыздар болады. Осы құс шаруашылығы бойынша сұрақтарыңызды қойып бірге дамысақ болады ағайын. Ал рахмет сіздерге.